Түркістан облыстық адами әлеуетті дамыту басқармасының басшысы Рахымбек Жолаев жаңа оқу жылының қалай басталатындығын атап өтті. Оның айтуынша облыс көлеміндегі білім мекемелерінде барлығы 50 мың компьютер болса, оның небәрі 24 мыңы ғана жұмыс жасайтын көрінеді. Ендігі жерде 42 айына дейін қосымша 50 мың компьютер сатып алу жоспарлануда. Алдағы уақытта бұл мәселе өз шешімін табады дейді. Ал карантинге байланысты биылғы оқу жылы қалай басталмақ? Сонымен қатар, мүлдем интернет желісі жоқ ауылдардың ағымдағы жылы 80%-на жағдай жасалған. Ендігі жерде жыл соңына дейін барлық елді мекендер мен шалғай ауылдарда интернет желісімен қамту көзделуде. Сондай-ақ онлайн форматта сабақ өтетін ұстаздар қауымы да арнайы дайындықтан өткізілуде екен. Компьютермен қамту мәселесі 100% шешілгелі отыр. Бұның алгоритмі жасалған. Бұл мәселе шешіледі деп үміттеніп отырмыз. Енді оқушыларды компьютермен қамту мәселесі бойынша. Енді бұл осы дабыл қағылғалы бері ата-аналар жұртшылығы алаңдап қолдарынан келгенше өздерінің балаларын, енді балаларының білімді болғаны бірінші кезекте ата-анаға қажет. Оны ата-аналар түсініп жатыр. Және ата-аналарын бір отбасыға бір компьютер, ноутбук, планшетпен қамтамасыз етуге тырысып жатыр жағдай бар ата-аналар. Ал бірақ мынау облыс көлемінде мынау әлеуметтік деңгей өте төмен, атаулы әлеуметтік көмек алатын отбасыларда аз емес. Осы отбасылардағы мектеп жасындағы балалардың саны 49 мыңнан асады, 50 мыңға жуық балалар санын анықтадық. Және бұлардың да мынау интернетке қол жетімділігін қазір анықтап жатырмыз. Осы бойынша бірінші кезекте осы балаларға мынау мектептердің балансына тұрған компьютерлерді ата-аналарға қолхат арқылы пайдалануға беруді жоспарлап отырмыз. Біздің алгоритмымыз бір отбасыға бір компьютер. Енді бұл орайда біздің облыс көлемінде 40 мыңға жуық компьютерлер қазір бар, бірақ олардың бір 15 мыңнан астамы жарамсыз, жөндеуді қажет етеді, не болмаса ескірген. Ал 24 мыңнан аса компьютерлеріміз қазір жарамды. Бірінші кезекте сол компьютерді таратып беретін боламыз. Екінші кезекте мынау үкіметтің шешімі бойынша қазіргі таңда 50 мыңға жуық компьютер сатып алу жұмысы басталды. Бұны да бірінші 42 дейін үлгеруге тырысамыз. 50 мыңға жуық компьютер бізде мынау республикалық резервтен келе жатыр. Бұл енді біздің облысымызға өте үлкен көмек болайын деп отыр. Ал жалпы мынау цифрлық портфель білім және ғылым министрлігінің талабына сәйкес келетін болсақ, білім беру ұйымдарында, мектептерде 5 балаға бір компьютер болу қажет. Енді бізде қазір 499700-дей бала бар. Әлі мына бірінші 42-ге дейін бірінші кластардан бірінші сыныпқа келетін балалардың әлі толық қамтылған жоқ. Егер де бәрін санайтын болсақ, мүмкін 500 мың шамасында оқушы болып қалуы мүмкін. Сонда бізде 500 мыңды 5-ке бөлсек 100 мың, яғни 100 мыңдай компьютер болу қажет стандарт бойынша. Қазіргі таңда бізде сол бір 80 мыңға жуық компьютеріміз болайын деп тұр. Тағы да 20 мың компьютер қажет етеді. Оны алдағы 3-4 жылдың ішінде бөліп облыстық бюджеттің есебінен алу жоспарын оны да жасап жатырмыз.